саламатсыздар ма, құрметті білімгерлер. Біздің 9-шы дәрісіміздің тақырыбы уәкілетті органдардың, лауазымды адамдардың әкімшілік құқық бұзушылық туралы істерді қарауына байланысты болады. Бұл тақырыптың негізгі мақсаты уәкілетті органдардың, яғни лауазымды адамдардың әкімшілік құқық бұзушылық туралы істерді қарау тәртібімен танысу болып табылады. Бұл тақырып бойынша бірнеше сұрақты қарастырамыз. Бірінші, әкімшілік құқық бұзушылық туралы істі қарауға әзірлеу. Әкімшілік құқық бұзушылық туралы істі қарауға дайындау кезінде орган, лауазымды адам қабылдайтын шешім, әкімшілік құқық бұзушылық туралы істерді қарау мерзімдері, әкімшілік құқық бұзушылық туралы істерді қарау тәртібі және әкімшілік құқық бұзушылық бойынша қаулы. Негізгі ұғымдар: бұл тақырып бойынша істі қарауға дайындау, уәкілетті орган, істерді қарау, іс бойынша қаулы деген ұғымдарды қарастырамыз. Енді біз сіздерменен өткен тақырыпта қаулы деген ұғыммен таныстық, иә? Қаулыны кім шығарушы еді? Не үшін шығарады? Қандай жағдайда шығарады? Енді әкімшілік құқық бұзушылық бойынша іс, оның жасалған жері бойынша істі қарау ведомстволық бағыныстылығына жататын уәкілетті органның, лауазымды адамның орналасқан жері бойынша қаралады. Өзіне қатысты әкімшілік құқық бұзушылық туралы іс бойынша іс жүргізіп жатқан тұлғаның өтініш хаты бойынша іс осы тұлғаның тұрғылықты жерінде де қаралуы мүмкін. Көлік құралдарының, кемелердің, оның ішінде шағын көлемді кемелердің есепке алыну жері бойынша қаралуы мүмкін іс. Сонымен қатар кәмелеттік жасқа толмағандардың, олардың ата-анасының немесе оларды алмастыратын адамдардың өзіне қатысты әкімшілік құқық бұзушылық туралы іс бойынша іс жүргізіліп жатқан адамның тұрғылықты жері бойынша қаралуы мүмкін екен. Яғни істі қарау тәртібі орны оның әртүрлі жағдайларда анықталатын болады. Әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 813 бабына сәйкес әкімшілік құқық бұзушылық туралы істі қарауға әзірлеу, ең бірінші ол лауазымды адам, яғни немесе орган әкімшілік құқық бұзушылықты туралы істі дайындау кезінде аталған істі қарау өздерінің құзыретіне жата ма жатпай ма соны анықтайды. Одан кейін аталған істі лауазымды адамның қарау мүмкіндігін болғызбайтын мән-жайлар бар ма соны анықтайды. Одан кейін өтініш хаттары, оның ішінде кәмелетке толмаған адамның қатысуымен болған істер бойынша істі кәмелетке толмаған адамның тұрғылықты жерінде сотта қарау туралы өтініш хаттар немесе бас тартулар бар ма. Одан кейін істі қаралатын орын мен уақыт туралы хабарланған ба, осы мәселелерді анықтайды. Біз сіздерменен алдыңғы тақырыпта іс бойынша хабарлама қалай жіберіледі, оның тәртібімен танысқан болатын. Біз оны білесіздер, иә? Одан кейін әкімшілік құқық бұзушылық іс бойынша негізі жалпы істің қаралу уақыты барлығы заңға сәйкес жүзеге асырылады ғой. Сонда осы 816-шы бап бойынша әкімшілік құқық бұзушылық туралы істі қарауға дайындау кезінде қандай да бір шешім шығарады ғой істі қарайтын адам. Істің қаралатын уақыты мен орнын тағайындау туралы, одан кейін іс бойынша адамдарды шақыру, қажетті қосымша материалдарды талап етіп алдыру, қажет болған жағдайда сараптама тағайындау туралы шешім қабылдайды. Сонымен қатар істі қарауды кейінге қалдыру туралы болуы мүмкін кейбір жағдайларға байланысты. Одан кейін егер осы істі қарау өзінің құзыретіне жатпаса, не судьяға, не лауазымды адамға қарсылық білдіру туралы ұйғарым шығарылса, әкімшілік бұзушылық туралы хаттаманы және істің басқа да материалдарын ведомстволық бағыныстылығына қарай беру туралы шешім қабылдауы мүмкін. Заңға сәйкес істің қаралатын уақыты мен орнын тағайындау туралы ұйғарым шығарылады. Әкімшілік құқық бұзушылық туралы істерді қарауға уәкілеттік берілген орган немесе лауазымды адам іс жүргізуде сол бір адамға қатысты қозғалған екі және одан да көп істің басын анықтай отырып, бұл істерді қарау үшін бір іс жүргізуге біріктіруге құқылы. Яғни бір адамға қатысты бірнеше әкімшілік құқық
бұзушылық бойынша іс қозғалған болса, олардың барлығын бір іске біріктіруге құқығы бар екен. Енді әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 817 бабына сәйкес әкімшілік құқық бұзушылық туралы істерді қарау мерзімдері, біріншіден ол әкімшілік құқық бұзушылық туралы істі қарауға құқық берілген органның лауазымды адамның әкімшілік құқық бұзушылық туралы хаттаманы және істің басқа да материалын алған күннен бастап 15 күннің ішінде жүзеге асырылады. Яғни іс келіп түскеннен кейін 15 күннің ішінде жүзеге асырылады. Егер әкімшілік құқық бұзушылық автоматты режимде жұмыс істейтін сертификатталған арнайы техникалық бақылау, өлшеу құралдарымен немесе аспаптармен тіркелсе, қысқартылған іс жүргізу тәртібімен мәні бойынша қаралған істерді қоспағанда іс айыппұл төлеу қажеттігі туралы нұсқама тиісінше жеткізілген кезден бастап 15 тәулік өткен соң қаралады деп есептелінеді. Яғни жаңағы автоматты өлшеу құралдарына тіркелсе. Одан кейін әкімшілік құқық бұзушылық туралы іс жүргізуге қатысушылардан келіп түскен өтініш хаттар болса, онда істің мән-жайларын қосымша анықтау қажет болған жағдайда істі қарап жатқан орган немесе лауазымды адам істің қаралатын мерзімін ұзартуы мүмкін, бірақ бір айдан аспайтындай ғана мерзімге ұзартады. Мерзімді ұзарту туралы ұйғарым шығарылады. Әкімшілік ұстап алуға ұшыраған адамға қатысты әкімшілік құқық бұзушылық іс оны ұстап алған кезден бастап 24 сағаттан кешіктірілмей қаралады. Яғни әкімшілік ұстап алу арқылы жүзеге асырылатын болса, онда ол 24 сағаттан кешіктірілмейді екен. Сонымен қатар сіздер 818-ші бап бойынша әкімшілік істі қарау тәртібін қарайтын боласыздар. Онда істі кім қарайды, қандай іс қаралуға жатады, кім және осы кодекстің қандай бабына сәйкес жауаптылыққа тартылатындығын хабарлайды. Одан кейін әкімшілік жауаптылыққа тартылатын жеке тұлғаның немесе заңды тұлғаның өкілінің сондай ақ істі қарауға қатысатын өзге тұлғалардың келгеніне көз жеткізеді. Содан кейін қатысушылардың жеке басын анықтайды. Олардың өкілеттіліктерін, қорғаушының өкілеттіліктерін тексереді. Іс бойынша іс жүргізуге қатысушылардың келмеу себептерін анықтайды және аталған адамдар болмағанда істі қарау не істі қарауды кейінге қалдыру туралы шешім қабылдайды. Егер іс бойынша шақырылған адамдардың қатысуы міндетті болатын болса, кейінге қалдырылатын жағдайлар болады. Енді осы кодекстің баптарына сәйкес барлығын аяғына дейін түгел оқимыз. Кодекс бойынша барлығын қайталаймыз. Баптарына сәйкес оның кейін мынандай тапсырма беремін сіздерге. Әкімшілік құқық бұзушылық туралы істерді қарау мерзіміне кодекске қарап отырып, кесте жасап, кесте құрып, практикалық сабаққа дайындалып келіңіздер. Назарларыңызға рахмет. Келесі сабақта кездескенше сау болыңыздар.